Мукаддам Ташева, жеке кәсіпкер, қаламыздағы Айна базарында 10 жылдан бері бақша және ауыл шаруашылығы өнімдерін сатады. Сауда-саттықтың қыр-сырын жақсы меңгерген келіншек, көкөніс пен жемістерді көбіне көршілес елдерден тасымалдап, саудалайтынын жасырған жоқ. Айтуынша, қазіргі нарықта жергілікті өнімдердің құны қол жетімсіз. Ташкентский не Бишкекский адем да түрі жақсы, дәмі де жақсы. Арзандау. Сонышын аламыз қой Ташкентский. Мәселеге қанық мамандар осы бақша және ауыл шаруашылығы өнімдердің науқанында тиісті тауар сапасын анықтап, қаупын қадағалауды ұмытпайтынын алға тартты. Кезекті рет қаламыздағы ауқымды базарларда қауіпсіз тағамды таңда акциясын ұйымдастырды. Десе де Айна базарының дәл ортасына орныққан жылжымалы зертханаға келіп, өнімін тексертуші кәсіпкерлердің белсенділігі байқалмады. Амалсыз мамандар мұнда тексеруге емес, акция ұйымдастыруға әрі тамақтан туындайтын түрлі аурулардың алдын алуға келгендерін айтып, сауда сөрелерін аралады. Бұл тексеріп көреміз. Үш қолдануға болады. Бүгін мен базарға алма мен күріш алуға келдім. Бұл жеміс-жидектердің сапалы екендігіне мақсатында тексерттім. Олардың сапалы екендігіне көзім жетті. Бұл жерге нәтижесі сапалы болып шықты. Облыстық қоғамдық денсаулық сақтау департаменті мамандарының мәліметінше, шахарымыздағы ауқымды базарлардағы өнім, ондағы жеміс пен көкөніс құрамын тексеру ай емес аптасына екі реттен жүргізіліп келеді. Кезекті көшпелі зертханада Айна базарындағы 60-ға жуық өнімнің құрамы зерделенді. Шара әр аптада екі рет өтіп жатыр дегендей, бұның ішінде осы уақытқа шейін жоғарғы мөлшерде қанша өнімдер тексерілді, ішінде теріс нитрат нәтиже беріп жатқан жағдайлар болды. Бұл жерде егер де нитраты тым мөлшерде шектен асып кеткен жағдайда біз ол сатушыға шара көріну емес, бұл жерде тұтынушыларға осындай әдіспен өнімдердің жедел нәтижесін көрсетуді біз үйретудеміз мақсатымыз. Халықтың саулығы дұрыс тамақтануын қамтамасыз ету үшін қолғанған акцияда тұтынушылардың белсенділік танытпағанына куә болдық. Базардан азық түлік сатып алушылардың сауаттылығы осыдан ақ байқалды. Әлде бұл жобаны да кезекті көз баяушылыққа балады ма белгісіз, акция аумағынан айналып өтті, жоламады. Дегенмен қауіпсіз тағамды таңда акциясы әлі өзге де базарларда жалғасын табады және келесі жобада ет және сүт өнімдерінің сапасы анықталмақ. Мөлдір Бекеева, Ерлан Бексаидов, Асылбек Махалбаев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.